Сәлем, достар! Менің каналыма қош келіпсіздер. Подписаться басып, лайк басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз: қазіргі тренд музыканы қайдан алуға болады? Ол үшін бізге Гуглға кіреміз. Гуглден біз ең бірінші Ток Борд деген сайтты таңдауымыз керек. Токборд ком музыка деп терсеңіз, Гуглге осындай бірнеше парақша шығарып береді. Біз ең бірінші тұрғанына кіреміз. Кіргеннен кейін бізге мына "Топ TikTok songs this week" дейді, яғни қазіргі соңғы аптадағы ТикТокта тренд болып жатқан музыкаларды осылай шығарып береді. Былай өзімізге керегі, мысалы, мына үстін басып, бүйтіп басып тыңдауымызға болады. Өйстіп тыңдап алып, өзіміз керекті музыка тыңдаймыз да. Енді осыны қалай пайдаланамыз? Мына үстін басамыз, келесі неге түседі. Енді міне, астында "Views this song on TikTok"ты басамыз. ТикТокқа апарады бізді. ТикТокқа апарғаннан кейін осы музыканы мен жасалған видеоларды бізге шығарып береді. Астында "Использовать этот звук" дейміз немесе оны тіке барып, мына жердегі бір видеоны ашуымызға болады. Мына жерде видеосы, астында жаңа істеген музыкамыз тұр. Мына жерде стрелканы басқанда, мына астында "Сохранить видео" деп тұр, иә. Мына "Сохранить видео"ны басамыз да, бұны жүктеп аламыз. Міне, жүктелді видеомызды. Одан кез келгеніне барамыз да, қараймын, бұл видео музыканы қалай аламыз? Видеоны басамыз, "Новый" деп басамыз және фотоны басамыз да, кез келген видеоны басып, мысалы, бір фото таңдай салайын, бір видео таңдай салайын. Мысалы, мынаны таңдасам, мына жерде "Музыка" деген бас, "Песни" басамыз. Именно "Извлечь видео" деген бар, сол кезде басамыз, не птичканы басамыз, и бізде осы музыка жүретін болады. Міне, осылай ТикТоктың соңғы музыкаларын осылай пайдалануға болады. Достар, егер видео пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Кездескенше!